Сәлеметсіңдер ме, құрметті оқушылар. Бүгін біз 9-шы сыныптың косинустар теоремасы деген тақырыбын бастаймыз. 9-шы класс геометриясында бір керемет екі тақырып бар. Косинустар теоремасы және синустар теоремасы. Бұл үш бұрыштарға арналған теорема. Қазір косинустар теоремасын түсінетін боламыз және есептер шығарамыз. Алдыменен кез келген үш бұрыш алайық. Мінекей жазықтықтан бір үш нүкте аламыз және ол үш нүктенің үшеу бір түзудің бойында жатпайтын үш нүктені алып қосамыз. Сонда бізде үш бұрыш шықты. Сол үш бұрыштарды әріптерімен белгілейміз. Төбелерін А, В, С үш бұрышы. Ал қазір косинустар теоремасы қалай айтылады? Тыңдаймыз. Үш бұрыштың бір қабырғасының квадраты дейді. Демек біз бір қабырғасына авы қабырғасын алайық. Бір қабырғасының квадраты тең қалған екі қабырғасы дейді. Қалған қабырғасы ол В-сы және А-сы. Қалған екі қабырғасының квадраттарының қосындысынан, яғни қалған екі қабырғасын квадраттап қосамыз. Және осы екі қабырғаны А-сы және В-сы қабырғасын оларды екі еселеп, және олардың арасындағы бұрыш, яғни В-сы қабырғасы мен А-сы қабырғасын арасындағы бұрыш косинусының көбейтіндісін шегергенге тең дейді. Сөйлем ұзақ сияқты болғанменен түсінуге бізге жеңіл. Қалай еске сақтаймыз? Бір қабырғасын квадратын жазамыз, теңдік қоямыз да, қалғанына екі қабырғаны квадраттап қосамыз. Содан кейін минус таңбасын қоямыз да, екі формулада екі бар. Мына екі В-сы қабырғасын және А-сы қабырғасын квадраттамай өзін жазамыз. Және косинусы мына бұрыштың екі қабырғаның арасындағы бұрыштың косинусын аламыз. Дәл осы формуланы В-сы қабырғасына да жазайық. Сонда В-сы квадрат тең А-В квадрат плюс А-сы квадрат. Яғни біз В-сы қабырғасын алған кезде А-сы қабырғасын алып тұрмыз және А-вы қабырғасы. Минус 2, енді осы 2 қабырға өзі жазылады. А-вы А-сы және косинус, мына 2 қабырғаның арасындағы бұрыш бізде косинус А. Келесі. Енді біз В-сы бойынша жаздық, А-вы бойынша жаздық. Қазір А-сы қабырғасы бойынша жазамыз. Сонда А-сы квадрат тең мына қабырғаны алған кезде, енді қалған екі қабырға А-вы мен В-сы. А-вы квадрат плюс В-сы квадрат минус 2 А-вы көбейту В-сы косинус В. Мына жердегі әріптерді шатаспаймыз, ал бұрышты жазатын кезде қай әріпті жазамыз деп шатасып қалмас үшін былай ойға сақтаймыз. А, В әрпі. А, В, С. Мына жерде А, В бар, не қай әріп жоқ? С жоқ, сон жазамыз. В, С, неқта не жоқ? А жоқ. А, С, а мына жақта бізде В. Мінекей осылай есте сақтаймыз. Бұл бізде косинустар теоремасы. Қазір оқулығымыздағы мінекей Шыныбеков авторлығындағы геометриядан осы есептерді шығаратын боламыз. Осы формуланы пайдаланып бізде үште бірінші есепті шығарайық. Үш бұрыштың қабырғалары 3 метр, 4 метр, 5 метр дейді. Үш бұрыш бұрыштарының косинустарын табыңдар дейді. Яғни бізге мынандай символикалық түрде мынандай үш бұрышты салып қояйық. 3, 4, 5 дейді. Үш қабырғасының беріліп отырған осы үш бұрыштың бұрыштарының косинустарын тап дейді. Демек енді біз былай жасайық, А, В, С деп қояйық. Косинустарын табу үшін бірінші СВ қабырғасы бойынша косинустар теоремасын жазайық. Мінекей бізде бар ол СВ квадрат тең А, С квадрат плюс А, В квадрат минус 2 А, С, А, В көбейтілген косинус А. Бізде мінекей мынау. Яғни СВ бойынша жазтырмыз. Осы жерден орындарына қойсақ, СВ деп отқамыз 4 қой. 4-тің квадраты 16 тең А-сы 3, 3-тің квадраты 9 плюс А-вы бізде 5, 5-тің квадраты 25 минус 2 көбейтілген. Енді 9 бен 25-тің квадраттары емес, өзін жазамыз. 3 және 5
көбейтілген косинус а. Мінекей енді есептеу қалып тұр. 16 тең 9-дан 25-ті 9-ға 25-ті қоссақ бізде 34 болады. Минус 2, 3-ің 6, 6, 5-ің 30 косинус а. Әрі қарай, минус косинус аны теңдіктің сол жағына шығар жіберек. 30 косинус а тең 34 азайту 16. Әрі қарай, 30 косинус а тең 34-тен 16-ны алсақ бізде 18 қалды. Бұдан косинус а тең 18-ді бөлеміз 30-ға. Қысқарт жібереміз, е? 18 бен 30, 6-ға қысқарады ғой. 3-те, неқті, 5. Демек, жауабы косинус а тең болды бізде 5-тен 3-ке. Бізде есеп сұрап отыр косинус бұрыштардың косинусын тап дейді. Әрі қарай. Енді келесі асы қабырғасы бойынша жазайық. Асы қабырғасы бойынша жазғанда мынадай формуланы жазбайық. Бірден өлшем бірлігі бойынша қойып кете берейік, жарай ма? Сонда бізде 3-тің квадраты деп мына жерге былай жазайық. 3-тің квадраты тең 4-тің квадраты плюс 5-тің квадраты минус 2 көбейтілген 4 көбейтілген 5 косинус енді асыға қарсы жатқан бізде бұ ғой. 9 тең 16 плюс 25 минус 4 5-ің 20, 20-ні 2-ге көбейтеміз 40 косинус в. Әрі қарай 9 тең 16-ға 25-ті қоссақ бізде қанша болады? 41 болады, 41 минус 40 косинус в. Кеттік 40 косинус в тең 41-ден 9-ды азайтамыз. Әрі қарай 40 косинус в тең 41-ден 9-ды алсақ бізде қанша қалады? 32. Енді косинус в-ны табамыз. 32 бөлу 40. 32 мен 40 бізде 8-ге қысқарып кетеді. 4, 5, 5-тен 4. Косинус в тең болды 5-тен 4-ке дейміз. Енді бізде 3-ші қабырға авы бойынша жазуымыз керек қой. Мінекей қазір соны жазайық. Оны енді мына жерге жазайық. Мен бұл тақтаны бөліп қояйын. 5-тің квадраты 25. Мына жерге жазып отырайық. Мінекей 5 қабырғасы бойынша жазамыз. 3-тің квадраты 9, 4-тің квадраты 16, минус 2 көбейту, 3 көбейту, 4 көбейту. Косинус бізде қайсы болады? С. Әрі қарай есептейміз. 25 тең 9-ға 16 қоссақ 25 болады. Минус былай көбейтсек 3, 4-тің 12, 24 косинус С. Ал, әрі қарай 24 косинус тең 25 минус 25. Бұл деген сөз 24 косинус тең болды 0-ге ғой. Олай болатын болса косинус тең 0-ге. Яғни, мына жерде балдар мынаны айтып кетсек болады екен. Косинус неше градуста 0-ге тең болады? 90 градуста. Демек, мына жерден көріп тұрмыз. С бұрышы 90 градусқа тең екен. Олай болатын болса, біздің мына үш бұрышымыз балар, тік бұрышты үш бұрыш екен. Мінекей, біздің 3-те 1-ші есептің жауаптары осындай. Келесі есебіміз балар біздің 3-те 4-ші есеп. Үш бұрыштың қабырғалары 5 сантиметр және 7 сантиметр. Біз мәзге салып қояйық. Үш бұрышымызда қабырғалары 5 және 7 сантиметр дейді. Әрі қарай, үшінші қабырғасына қарсы жатқан бұрышы 45 градус дейді. Демек, үшінші қабырғасы бізде мына қабырға, оған қарсы жатқан бұрыш мына 5 сантиметр мен 7 сантиметр болатын қабырғаның арасындағы бұрыш. Ол 45 градус дейді. Үш бұрыштың үшінші қабырғасын табыңдар дейді. Біз үшінші қабырғаны X-те белгілеп алайық. Осы X қабырғасы үшін косинустар теоремасын жазамыз. X квадрат тек 5-тің квадраты плюс 7-нің квадраты, яғни қалған 2 қабырғасының квадраттары 2 көбейту 5 көбейту 7 және көбейту косинус 45 градус.
Мінекей енді қазір орындарына өлшемдер бойынша есептеп қояйық, е? X квадрат тен 5-тің квадраты бізде 25, плюс 7-тің квадраты 49, минус 2 бесің 10, 10-ді 7-ге көбейтеміз, 70 көбейту. Косинус 45 градуса неше кетсен болады? Түбір асты 2 бөлінген 2 кетсен. Әрі қарай, тен жинақтасақ, 25-ге 49-ды қоссақ, неше болады бізде? 74 болады. Минус 70 пен 2 бізде қысқарып кетеді. 1, 35, 35, түбір астында 2. Мінеке бізде x квадрат қабырға 74, минус 35 түбір асты 2 түрінде келді. Әрі қарай, x квадрат тен. Енді мына жерде біз түбір асты 2-ден нақты сан шықпайды, сондықтан біз жоқтап есептейміз қазір. 75 минус 35 түбір асты 2-ден бізде шығады, көбейтеміз 1.4 деп жоқтап алайық. Тең 74 минус 35 көбейте 1.4 бізде болады 49. Енді 74-тен 49-ды алайық. 25 x квадрат 25-ке тең болса, онда, яғни x квадратымыз тең болды 25-ке, x тең болды 5-ке дейміз. Демек, біздің екінші үшбұрышымыздың үшінші қабырғасы да 5-ке тең екен. Келесі есеп, 3-те 7-ші есеп. Параллелограмм қабырғалары 4 және 2 түбір асты 3 сантиметр дейді. Біз параллелограммды білеміз, е? Параллелограмм салайық. А, В, С, Д параллелограмма. Осы берілген параллелограммның қабырғалары 4 сантиметр және 2 түбір асты 3 дейді. Демек, біз 2 түбір асты 3 қабырғасын, кіші қабырғаны белгілейік. А, В қабырғасын, ал 4 сантиметр болатын қабырғаны, неке ады қабырғасы үлкен қабырға алайық. Және дейді, не сұраптыр? Егер үшбұрыштың ауданы 12 сантиметр, егер параллелограмның ауданы 12-ке тең болса дейді. Демек, біз негізі балдар есеп жазғанда шартпен жазып отырамыз, қоя берілгені А, В, С, Д параллелограмм деп былай жазамыз. Әрі қарай, А, В тең 2 түбір асты 3 сантиметр, ал А, Д тең бізде 4 сантиметр. Және ауданы, S параллелограмм ауданы, А, В, С, Д тең 12 сантиметр квадрат деп отыр. Есеп бізге сұрайды, сүйір бұрышы, неке мына жердегі сүйір бұрыш қанша деп сұрайды. Ал бүгінгі косинустар теоремасын осыған пайдаланамыз. Алдыменен параллелограмның ауданы формуласын жазайық. S тең бізде, А, В, синус, альфа деген формуласы бар еді. Яғни, екі қабырғасы мен арасындағы бұрышты пайдаланамыз. Сол формулаға салайық. S бізде 12-ге тең, демек S-тің орнына 12 қоямыз тең. А қабырғасы бізде 2 түбір асты 3. Көбейтеміз. В қабырғасы бізде, ады қабырғасы 4-ке тең. Көбейтеміз синус А. Бізде бұл бұрыш жоқ. Қазір осы бұрышты табамыз. Әрі қарай, 12 тең. 2 түбір асты 3-ті 4-ке көбейтсек, 8 түбір асты 3 синус А болады. Осы теңдіктен синус А-ны табамыз. 12 бөлеміз 8 түбір асты 3-ке. Енді бөлшектің бөлімінде радикалдан құтылайықшы, 7-ші класстан білеміз қой. Алымын да бөлімін де түбір асты 3-ке көбейтеміз. Сол кезде 12 түбір асты 3 болады. Алымын да бөлімінде түбір асты 3 пен 2-у біріккенде 1 түбір асты 3 шығады. 8-ге көбейтеміз. 24. 12 мен 24 қысқарады. Түбір асты 3 бөлінген 2. Демек бізде синус А тең болды. Түбір асты 3 бөлінген 2. Бұл деген сөз. Бұрыш А, синустың мәні қай кезде түбір асты 3 бөлінген 2-ке тең болатын еді? Синус 60 градусты. Демек, біздегі мына параллелограмның бұрышы, мына жердегі жауап 60 градус екен. Неке, егер қалған бұрышын тап десе параллелограмның, онда бұрышы 120 градус болады. Өйткені бір жағындағы екі бұрышты қосқанда 180 болу керек. Е? Ал құрметті оқушылар, біздің осымен бүгінгі косинустар теоремасына арналған сабағымыз аяқталды. Біздің сабағымыз ұнаса, бізді арнамызға тіркеліп, келесі сабақ бізде синустар теоремасы деген тақырып болады.
арнаға тіркеліп отырып, өздерінің пікірлеріңді қалдырып, келесі сабақта кездескенше.